Қаралы қаңтар оқиғасы кезінде Шымкент, Қызылорда және Тараз қалаларында ондаған ғимарат өртке оранған болатын. Қираған қалпына келтірілді ме, дүрбелең кезінде қайтыс болғандар мен жарақат алғандарға қандай көмек көрсетілді, тілшіміз айтып берсін. Шымкентте қаңтар оқиғасы кезінде 7,5 миллиард теңгенің мүлкі қирады. Ереуілшілер жолдарды жауып, қару-жарақ дүкендерін тонады. Ызалы топ ғимараттардан бөлек тіпті 4 автобусты өртеп жіберді. Жолаушылар тасымалымен айналысатын мекемелерге келтірілген залал 2 айда толық есептеліп, жалпы сомасы 74 миллион теңгеге жуық өтемақы төленген. Осындай ЧП жағдайында көмекке барған жүргізушілер болатын, ешқандай жүргізушіге зиян тимеген, жүргізушіге жандегідей тұрған площадьта тұрған жерінен шығуға мүмкіндік болмайса, тұрған жерінде тек біздің автокөлік емес, біраз автокөліктер өртенді ол жерде. Кестеге сәйкес қазір ол жүретін автобустардың орнын толтырып жүріп жатыр. Жаппай тәртіпсіздік кезінде Қызылордада 18 ғимарат пен 50 шақты көлік өртке оранды. Қаралы қаңтар оқиғасынан кейінгі шығын 6 миллиард теңгеден асып кетті. Ереуілшілер Аманат партиясы мен облыстық сот маңында орналасқан жеке телеарнаның ғимаратына да от қойды. Мекеменің 18 сағат ақпарат таратуға арналған құрылғыларының біразы жарамсыз болып қалды. Пострадали часть кабинетов. Монтаждау және кіші студия жанып кетті. 40 шақты қызметкер түн ішінде келіп, қондырғыларды көліктерге тиеп, қауіпсіз аймаққа тасыды. Коммуникациялық желілер үзілгендіктен бір апта бойы ақпарат тарата алмадық. Жалпы шығын 10 миллион теңге шамасында болды. Телеарна ұжымы жабылып жүріп, бір жетіден соң эфирді қайта қалпына келтірді. Жалпы өңірдегі кәсіпкерлік және тұрғындарға тиесілі жеке нысандарды жөндеуге миллиард теңгеден астам қаржы жұмсалды. Қайтыс болған азаматтардың отбасына әлеуметтік көмек көрсетілді. 14 отбасы асырағышын айылған балалар, кәмелетке толмаған балаларына әлеуметтік көмек мемлекет тарапынан төленіп жатыр. Мұнан бөлек облыс әкімінің қолдауымен 8 отбасына жылдық асын өткізуге бюджеттен тыс көздер арқылы қолдау көрсетіп көмек берілді. Мұнан бөлек 5 отбасына және 3 отбасына мектепке жол акциясы аясында балаларына мектепке баруға және азық-түлікке басқа да көмектер беріліп жатыр. Қасіретті қаңтарда қайтыс болған 9 азаматтың жақын туыстары облыс әкімінің жеке қабылдауында болып, мәселелері шешілді. Қамбар Бекенов, Нұрсұлтан Мұхамеджан, Ахан Алиев, Айтмұхамед Байділдаев, хабар 24.